қандай науқасылығы бар балалар бақша төлемінен азат етіледі төменде кеселілері бар балалар үшін бақша пұллары бұлар, төленбейді бұлар сөйлеуінде ауыр нұқсалары болған балалар яғни балалардың дұдықлануы балалар афазиясы Хәмде олардың рухи сөйлеу нұқсауларында арқада қалған балаларға сондай ақ естуі ауыр нұқсалары болған балалар яғни естуде ә, олардың естуі ауыр болған һәмде ә, сол есту бойынша бірінші әм екінші топар бар бар болған балаларға Хәмде кө'зі ә, көруде ауыр нұқсаулары болған балалар yяғни ә, көру бойынша көзі әзі болған, хәм бұл бойынша көруде қиналadu'un балаларға Хәмде ұсы типтегі балалар қатарына ә, және ә, психологиялық rivojlanуында арқада қалған яны rivojlaну қызметінің арқада қалуы haмде ақылы зайыптылықтың ә, төмен дәрежеде болған балалар бақша пұллары төленбейді сондай ақ осы ә, қатарда ұм құрамалы нұқсауларға ие болған балалар яғни бір балада екі ямаса, онан да артық нұқсаулар бар болған жағдайларда туберкулез кеселігінің дәсепкі көрінісінде яғни туберкулез кеселігіменен ауырған науқастың шаңарағында болған ам, бірақ сол шаңарақтан науқаспенен өз алдына жасаған әмде сол бала туберкулез кеселігінен емленгеннен кейінгі түкленіу дәуірінде болған балалар бұлар бақшаларға бұл төлемейді